Құрметті көрермендер, қонақжай студиямызға қонақ шақырып, сіздермен сұхбаттастырмақ ниеттеміз. Ол да болса тақырыбымызға сай, өздеріңізге белгілі. Шығыс дәстүрлі медициналық орталығының дәрігері Аққу Зейнелова. Дәрігер, қайырлы таң. Қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Енді аталған тізімге және де өте әдемі сөзімен сырсымбаты келіскен әдемі ханым деп те таныстырып отырайық. Мына жерде қарап отырым, көптеген тіл сындыруға болатын терминдер тұр. Мәселен, гомеопат дейді, суджок терапевт дейді, осының барлығын тарқатып айтпас бұрын, енді сізден сұрағымыз келіп отыр. Мына бүгінгі бағдарлама барысында негізі осы дәстүрлі медицинаға көңіл бөліп отырмыз. Оның ішінде Қытай медицинасы бар, шығыс. Өзіңіз ала келген секілдісіз. Қалай халыққа бірден көрсетіп жасап көрсетесіз бе? Әрине, жасап көрсетейін бірінші. Негізінде Қытай медицинасында қолданылатын нүктелер өте көп. Бұл инемен емдеу ғой? Бұл инемен емдеу тәсілі. Жалпы адамда 12 меридиан бар деп айтылады, және 8 ғажайып меридиандар бар деп айтылады. Негізінде 700-ден астам нүкте бар денеде. Олардың ішінде алтын нүктелер деп айтылатын да бар нүктелер дейтін. Ол, мысалға, мен қазір сізге көрсетейін, КГУ деген нүкте, ол біздің универсальный нүкте дейді. Жалпы бұл бас ауырғанда, қорқам, қорқатын ештеңе жоқ. Мінекей, тек қана бір нүктемен көрсетейін негізінде. Бұл КГУ, мысалға, бас ауырған мезгілде, тіс ауырған мезгілде, жалпы адамның иммунитетін күшейту, әртүрлі, мысалға, ауырғандықты басатын, жалпы зат алмасуды реттейтін өте ғажайып нүкте деп айтса болады, мысалға. Егер басым ауырса, дәріханадан дәр алмай, дәр ішпей, тап осы нүктені? Тап осы нүктемен жақсы көмектесуі болады. Шынымен де? Шынымен де. Қандай ғажап? Басын ауырған жоқ деп? Біз қолыңызды еркін ұстап отыра беруімізге болады. Құлап кетпейді ма? Жоқ, құлап ешқандай құлап кетпейді. Айналасында сәл пәлкәлі қызылғандық пайда болуы мүмкін, мысалға. Бұл жалпы осы тоғышектің каналы, негізінен төртінші нүктесі. Бұл осы канал бойындағы, меридиан бойындағы, әртүрлі мысалға ауырғандық болатын болса, солардың бәрлігін, яғни блок дейді ғой, соны бұл алып тастайды. Қандай ғажабы? Мен де көргім келіп отыр. Бола ма? Болады. Қай нүктеге саласыз? Так, сізге мен Хоуси деген нүктеге салып көрсетейін. Хоуси деген нүктеге. Бұл нүктелердің, бұл нүкте тонкий кишка дейді, негізінде ашы ішек меридианының нүктесі. Бұл астихан ұрыс болған мезгілде, мысалға, бұл да бас ауырған мезгілде, осы омыртқа жүйесінде ақаулы болған мезгілдегі салынатын нүкте. Жалпы Нұржанатқа өте қажетті нүкте екен, ә? Енді үнемі көлікте жүреді, компьютер алдында отырады, сондықтан енді бағана астихандроз деген мәселе өте орындау деймін. Дұрыс айтасың. Жақсы, нәтижетін көре жатармыз. Көрермендер көріп отырған болар, бағдарламамыздың осы сұхбат аяқталғанға дейін нәтижесін, әсерімізді бөлісетін боламыз сіздермен. Енді осы медициналық тараптардың, бөлімдердің сәлде болса тарихына жүгінекші, қай ғасырдан бастау олады, бұл бізге қалай жетті дегендей? Бұл негізгі қазақтың медицинасына қатысты айтып кететін болсақ, қазіргі мезгілде негізінен Қытай медицинасы 4000 жылдық, 5000 жылдық тарихы бар деп айтып отырады ғой. Бірақ біздің қазақтың халық медицинасы да бұдан қалыспайды. Қазіргі мезгілде егер оқыған болсаңыз, шипагерлік баян дегенді жазып өткен өте бойдақ Тілеуқабыл деген атақты адам болған, ол кісі 5000 парақтық кітап жазып қалдырған 15-ші жылы, бұл Әз Жәнібек ханның тұсында, жиреншенің тұсында болған, және Жәнібек ханның тапсыруымен 70 жасынан бастап жазып, 85 жасқа келгенше жазып бітірген бұл. Және мына Совет үкіметінің кезінде конфискация болған мезгілде, жалпы оның ұрпақтары Қытайға көшуінің нәтижесінде бұл кітап сол жерде сақталынған. Бәсе, қазір ол кітап қай елде деп сұрағым келіп отыр? Енді ол 68 жылы Қытай халқында революция болғандығын білесіздер. Сол кезде бұл көптеген тарихи құндылықтар жоғалып өткен, соның 5000 парақтан тек қана 1000 парақ беті ғана қалған. Соның өзінде де бұл 96 жылы
Үрімші қаласында басылып шықты, 97 жылы Жалын баспасында басылып шығып, және 97 жылы мемлекеттік кітап ретінде Қытайда танылған. Және қазір қазақ медицинасын оқыту мақсатында Үрімшіде 2012 жылдан бастап қазақ медицина факультеті ашылды. Қазақ медицина факультеті ашылған? Қазақ медицинасы факультеті. Өзімізде жоқ. Иә. Бұны біздер көп деген тарихи құндылықтарымыз біздер жоғалтып алдық. Ал сондықтан мысалға қазіргі кездегі мысалға мынау адамның рухани жан дүниесін жетілдіру жөнінде және де жаңа айта кетерліктей өте бойдақ Тілеуқабылұлы вакцинаның ашылуын 300 жыл бұрын жазып өткен екен. Яғни мына шешек ауруына қарсы сиырдан алып соны тіліп өтіп жаңағы адамның денесіне жағу арқылы сол шешек аурумен ауырған адамды құтқарып қалуын айтып өткен. Енді негізі дәстүрлі медицина және дәстүрлі емес медицина деп бөліп жаратын еді. Қазірде енді сіздің жазбаларыңызға қарағанда шығыс дәстүрлі медицинасы орталығы деп белгілеген екенсіз. Сонда не өзгерді? Қазіргі мезілде бұл жөнінде пікірталасы өте көп. Дәстүрлі медицина деген менің ойымша ол сонау заман, атам заманнан бастап келе жатқан медицина бұл дәстүрлі халық медицинасы болып саналуға тиісті. Негізі. Бұрын дейтін енді дәстүрлі емес медицина деп аталып келген, бірақ қазіргі мезілде біздің АГЮФ деді, мына Алматыдағы дәрігерлердің білімін жетілдіру институтында кафедра традиционной медицины, яғни дәстүрлі медицина кафедрасы бар. Біз сол жерден оқып білімімізді жетілдіріп отырамыз. Дәстүрлі медицинаға не кіреді? Ол шөппен емдеу кіреді, оған сүлікпен емдеу кіреді. Бұл сүлікпен емдеу дегеніміздің өзінде ежелгі Плинийдің жазбаларында жазылып айтылып өткен. Және де осы кезде бір мәлімет беріп өткім келіп отыр. Жалпы Алла Тағала адамды жаратқан мезгілде бес нәрсені бірге қоса жаратады дейді. Бұл біріншіден адамның сөзі, яғни сөзбен емдеу, екіншісі шөппен емдеу, үшіншісі бұл жұмыр құрттармен емдеу, бұған мысалы сүлік жатады. Төртіншіден бұл шыбын тәрізділермен емдеу, арамен емдеу, және қазір магота терапия деген бар, мысалы көк шыбынмен емдеу, және бесіншісі адамның қолымен. Бұл бұған уқалау, сылап сипау, я болмаса адамның биоток өрісін пайдалана отырып емдеу тәсілдері жатады. Бәрекелді. Хабарласқан көрерменнің сауалы бар секілді, тыңдап алайық, сосын сұхбатымызды жалғастырамыз. Алло. Саламатсыз ба? Қайырлы таң. Сәлеметсіз ба? Менің бір сұрағым бар еді. Дәстүрлі медицина жайлы айтып жатырсыз. Қазақ медицинасында кең таралған шөппен емдеу әдістерін бір айтып өтсеңіз. Сосын ондай шөп біздің Ақтөбе өңірінде бар ма? Қай жерлерде ол қандай шөп? Бәрекелді, рахмет. Жалпы қазақтың шөппен емдеу тәсілі де кеңінен таралған. Оны жаңағы өте бойдақ Тілеуқабылының шипагерлік баянында 4000-нен астам берілген рецептілер бар. Енді қазіргі мезілде жалпы қолданылатындай шөптерді айтып өтсек, мысалға андыз. Мысалы, андыз мына адам жөтел жүрген мезгілде оның тамырын қайнатып ішсе болады. Ал мысалы, адраспан. Адраспанға құян болған, ревматизм болған адамдарға соның буына түсіп болады. Киготы, мысалға, ол душица дейді. Енді жалпы, әрқайсыны біздер енді қазіргі мезгілде қазақи атын ұмытып, көбіне орысша атымен айтуға бағытталып кеткенбіз. Мысалға, тысячелистник дейді, мың жапырақ, мысалға. Осы шөптердің барлығы да біздің Қазақстанда кеңінен дамыған. Және мысалға, жусан. Мысалға, біздің жусан біздің қазақтың даласында кеңінен таралған. Осыны қазір Қытайдан келіп алып, дайындап, соны біз жаңағы жусанмен жендеу терапия дейді, яғни жусанмен күйдіріп емдеу тәсілі бар. Соны біз қайтадан Қытайдан сатып аламыз мысалға. Қытай бізден алып кетеді, біз өзіміз қайтадан сатып аламыз. Келістік, енді фитотерапия жөнінде сөз қозғадық қой. Өз басыңыз, ауыра қалсаңыз, енді әрмен болсын, дәрмек алып ішесіз бе дәріханада? Жалпы мен негізінде өзім осы мамандықтарды меңгергендіктен, ол біріншіден тек қана басқа адамдар ғана емес, ол өзімнің жеке басым үшін, айналамда тума туысым үшін қолданылатын нәрселер ғой. Сондықтан мен керек жағдайында өзім шөппен қайнатып ішем. Я болмаса, мысалы, Қытайдың емдік тәсілдерін, осы емдік шөптерін меңгерген, сол шөптерін мысалға ішем. Сондықтан бұл жерде өте нәтижесі жоғары. Керек кезінде нүктелік уқалау ол
әрдайым тек ине салуған емес, сол нүктені уқала отыру арқылды сондай жақсы тамаша нәтижеге жетуге болады. Қандай керек? Түлік салу. Бәрекелді. Тағы бір сауал тыңдайық. Көрерменнен алло. Саламатсыз. Мына қонаққа сұрақ қояйын деп едім мен. Шөп несінде ине салу жөнінде жаңағы өзің өтімі ішек қарын гастрит деп тұрды маған. Соған сізге барып қаралуға бола ма, әлде сізге болмай ма? Рахмет. Әрине, қаралып келуіңізге болады. Біз жалпы келген адамды жан жақты қарай отырып, бірінші диагнозын қоя отырып, және де біз тек қана халықтық медицина ғана емес, мынау қазіргі мезгілдегі жаңағыдай западный дейді, батыс медицинасының диагноздарымен де сәйкестендіре отырып қараймыз. Соған сәйкес, мысалға, емдік шөптермен емдеу, жаңағы сүлікпен емдеу, жалпы емдік уқалаумен емдеу деген тәсілдерді қолдана отырып, жан жақты адамның ағзасын сауықтыруға бағытталған шараларды ұсынамыз. Енді мынадай нәрсе халық арасында енді соңғы жылдары етене таралып кетті ғой мына Қытай медицинасы. Бұл адам жаңа өзіңіз айттыңыз адам бойындағы канал деп иә арна арқылы бастан бастап аяққа дейін арна бар. Сол арна арқылы адамның зат алмасу қандай да бір бүкіл процесс жүреді деп. Осы процестердің бұзылуына байланысты аурулардың туындайтындығы сөзсіз. Ал осы инемен емдеу тағысын тағы осы дәстүрлі медицина сол каналдарды ретке келтірумен ғана айналысады. Сол каналдардың ғана емдейді, ол толық сенің белгілі бір мүшеңді емдемейді, тек каналдардың жұмысын ғана жақсартады дегенге келісесіз бе? Жоқ, олай емес. Ол осы бұл меридиандар мысалға жаңағы 12 жұп меридиан бар деп айтып отырмын, иә? Оның ішінде мысалы асқазанның меридианы, ол мысалы тоқішектің меридианы, сол меридиандарға әсер ете отырып, меридиандардың нүктелеріне әсер етеді. Ол сол ағзаның да именно мүшенің де жұмысын жақсартуға болады. Зат алмасуын реттеуге болады мысалға. Эндокринный жүйе дейді, яғни эндокрин жүйесінде мынау жүйке жүйесінде тыныштандыра отырып, адамның ұйқысын, еңбекке деген қабілетін, ақыл ой қабілетін жоғарылатуға болады. Түсінікті. Енді сізді осы студияға шақырмас бұрын халық арасынан сауалнама жүргізген едік. Енді өзіңіз де көп болған шығарсыз, мына сауалнамаға қатысқан көптеген енді қала тұрғындары қандай медицинаға енді өзіңіз бас иесіз. Я болмаса жүгінесіз деген кезде халықтық медицинаға аса сене бермеймін деп қазіргі медицина тұрғанда оны қайтем деген сияқты пікір қалыптасады. Қалай ойлайсыз, бұл пікір қайдан тап болды? Ол енді бұл сыңар жақтық көзқарас деп айтса болады. Негізінде қазір мезгілде мына фармацевтикалық компаниялардың көптік дамуынан, олардың өзінің өнімдерін осы нарыққа ұсынуының арқасында, осы жарнамалауының арқасында көптеген халықтық медицина тасадағы ол қалып қойып жатады. Негізінде насихат жетіспей ме? Насихат жетіспейді. Бұл жалпы енді біздің медицина оқуларында осы халықтық медицинаны шөппен емдеу, сүлікпен емдеу кеңінен таратылмайды. Яғни біз 6 жыл оқып шыққан мезгілде бұл кеңінен оқытылмайды. Ол тек қана әр дәрігер өзінің талабы бойынша қосымша білім ала отырып. Бұл әрі бұл мамандардың жетіспеуіндігінен болады деп айтса болады. Жалпы егер халықтық медицинаны жоғарғы деңгейде көрсете біліп ұсынса, қаншама халықтың біз жақсы нәтиже жетуіне көмектесер едік. Бәрекелді, енді бізге берілген уақыт осымен тәмам болып жатыр екен, сондықтан мына инелеріңізді алсаңыз болады. Жалпы сіздің өзіңіздің әсеріңіз қандай? Бастап қазірде енді бір бойымның тітіркенгені белгілі, бірақ жаңағыдай ине белгілі бір нүктесіне орналасқаннан кейін біршама енді біраз жеңілдеп қалған сияқты. Ол әрине қазіргі мезгілде тек кішкентай ғана несін көрсетіп отырмыз. Бұл уақыт аз болды өйткені? Иә, уақыт аз болды. 20 минут, жарты сағат тұрылу керек. Және адам жалпы денесін бос ұстап, бұл кезде жату керек деген сияқты. Мен айтайын, талаптары бар. Менің қолым ысый бастады. Ысып, мына білегіме дейін бір сіңір тартылып құрсан ғой, сол секілді бір әсерде болды. Ол өте дұрыс. Әсер болу керек. Әсер болады. Тамаша. Енді біз үшін де бір жаңа таптырмас емнің тың тәсілі болды. Сондықтан енді сіздерде бұндай тәсілдерді байқап көрем дейтін болсаңыз, енді Аққол Зейнелованың есімін жаттай отырыңыздар. Аққол Гайдаровна Зейнелова. Бәрекелді. Рахмет айтамын сізге. Рахмет сіздерге. Өте қызықты әңгіме болды. Көп нәрсеге көз ашылды, сондықтан рахмет. Қымбатты көрермендер, хабарымыз әрмен қарай жалғасады.